Қызылорда облысындағы еңбекші Қосүйінкі ауылдарына баратын жолмен жүру бүгінде тұрғындарға қауіп төндіріп отыр. Қаратаудан қиыршық тас таситын ауыр жүк көліктері мен уран өндірісінің техникалары аудандық маңыздағы автожолды әбден тоздырып жіберген. Мына жол осыдан бірер жыл бұрын тақтайдай тегіс түп-түзу болатын. Ал қазір асфальты мүжіліп шаң шығып жатыр. Толасы жүрген ауыр жүк көліктерінің кесірінен жол қатынасы қиындай түсті дейді ауыл тұрғындары. Жүк көліктері жолды ғана құртып қана қоймай, табиғатқа да зиянын тигізуде. Бұл аралықта уран өндіруші компанияның да техникалары жүреді. Жолдың бойында белгісі сұйықтық бірнеше жерге төгілген, өткір иісі қолқаны қабат. Қазатомпромның көліктерін төгіп кеткені шлақ па, неге білмеймін. Мынау мал кешеді, адам атпен жүреді. Ода құдай білсін, радиация бар ма? Жалпы ауданда цемент зауыты ашылғалы таудан қиыршық тас таситын жүк көліктерінің саны күрт артқан. Күніне 100-ден аса жүк көлігі осы жолмен тыным таппай қатынайды. Жол берілмейді даже кейде. Но дәу көліктер алаңсыз күні-түні қатынаған кезде мүмкін емес. Шаң былай тұрсын, ана үстінде тастар келатқан көлігінің алдына түсет домалап. Цемент зауыт қалай ашылды? Осы мына жол дұрыс болып отқан жоқ. Жолдың жай-күйін құзырлы мекеме мамандары тексерді. Кемшілік өте көп. Мәселен, талап бойынша автожолдың үстімен 8 тоннадан артық жүк тиеген көлік жүрмеуі тиіс. Бірақ бұл шектеулерді елеп жатқан ешкім жоқ. Бұл мәселе көліктік бақылау инспекциясына да белгілі. Алайда тек бір жолдың бойын бақылауға мүмкіндік жоқ деп отыр мамандар. Біздің қарамағымызда 3480 шақырым жалпы пайдаланымдағы жол көлемі бар. Соны қадағалайтын өзі 2-3 жылжымалы көлік бақылау бекеті, оның біреуі қаланың ішінде жұмыс істейтін болса, біреуі сол трассаның бойында жұмыс жасайды. Оны күнделікті ол жерде алу мүмкіндік жоқ. Дегенмен инспекция жыл басынан бері заң талаптарын бұзған ауыр жүк көліктерінің жүргізушілеріне 10 миллион теңге айыппұл салған. Бірақ соның өзінде тасымал легі бәсеңдер емес. Мамандардың айтуынша ауылға баратын автожолдың жанынан өндірістік мақсаттағы жол салу мәселесі қазіргі таңда қаралуда. Қызылордадан Әділбек Серікұлы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.